Ал Петропавлда 4 тәуліктен бері үз-түссіз кеткен жеткіншек табылды. 7-ші сынып оқушысы Сергейді сабақтан қайтып келе жатқан кезде әлдекімдер машинаға отырғызып ұрлап кеткен. Сорақысы сол жасөспірім ұрлағандар бұрынғы полиция қызметкерлері болып шықты. Нақтырақ айтқанда аттестациядан өте алмай қалған полицейлер, олар баланың ата-анасынан қомақты қаржы талап етпек болған көрінеді. Бірақ көздеген мақсаттарына қол жеткізе алған жоқ. Баласының аман есен келгеніне ата-аналарының қуанышында шек жоқ. Телефонмен сол автокөліктің нөмірі бізге белгілі болды, сонымен шықтық, сол жақсы көмек болды бізге. Содан бастап іздестіру жұмысын күшейттік, барлығы бүкіл қызметкерлер бәрі жақсылап өз жұмыстарын әрбір қойған әрбір жігіттердің қызметкерлер жұмыстарын жақсы көтеріп, содан информация келіп, содан шықтық.